сәлем оқушылар бүгін сіздермен жол бір қалыпты және бір қалыпты айнымалы қозғалыстар туралы үйренетін боламыз қандай да бір уақыт аралығында дене жүріп өткен траекторияның ұзындығын біз жол деп айтамыз яғни жол дегеніміз траекторияның ұзындығы жолды с әріппен белгілейміз халықаралық бірліктер жүйесінде жолдың өлшем бірлігі метрмен анықталады ал енді жылдамдықтың өзгерісіне қарай біз қозғалыстарды екіге бөлеміз олар бір қалыпты қозғалыс және бір қалыпты емес қозғалыс Бір қалыпты қозғалыс дегеніміз дене қозғалыс бағытын өзгертпей кез келген тең уақыт аралығында бірдей орын ауыстыратын қозғалыс яғни дене тең уақыт аралығында тең жолдар жүретін болса яғни бірдей орын ауыстыратын болса ол қозғалысты біз бір қалыпты қозғалыс деп айтамыз қалыпты қозғалыс кезінде жылдамдықтың мәні тұрақты болады үдеу нөлге тең болады ал енді бір қалыпты емес қозғалыс дегеніміз дене қозғалыс бағытын өзгертпей кез келген тең уақыт аралығында әр түрлі жол жүретін болса ондай қозғалысты біз бір қалыпты емес қозғалыс деп айтамыз